12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбат телекөрермен, Маңғыстау телеарнасында Төрлетіңіз бағдарламасы сіздермен бірге. Мен Рамазан Мұратбекұлы. Спорт салауатты өмір салтының ажырамас бөлігі. Ғалымдардың айтуынша, күніне 30-40 минут уақытында спортты арнасаң, ауруға шалдығу қаупі 30%-ға азаяды. Қазіргі уақытта әр күнін тиімді пайдаланып, спортпен айналысатындар үшін арнайы алаңдарда барлық жағдай жасалған. Тек табандылық пен төзімділіктің болғаны жеткілікті. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы Маңғыстауда Каспий ойындары басталды. Студиямызға келген қонақтарымызбен таныс болайық. Каспий ойындары ұйымдастыру алқасының төрағасы Бисенғұлов Жамбыл ағамыз, қош келдіңіз. Және де үстел теннисінің жеңімпазы Еркін Бұрбас бауырымыз, және де тоғызқұмалақтан үшінші тақта бойынша ерлер арасында чемпион Дамир Досымжанұлы. Қош келдіңіздер. Ал енді бүгінгі көңіл күйіміз қалай? Содан бастайықшы, Жамбыл аға. Енді көңіл күй өте керемет. Себебі бұл жарысты ұйымдастырудың өзі адамға бір ұйымдастырушы ретінде бір жүк артады ғой. Сол сияқты жоспарымыз бойынша қазір таңда жарыстарымыз өтіп жатыр. Енді күні кеше Маңғыстауда алғаш рет Каспий ойындары басталды. Кеше ашылу болып, сайыстың алғашқы күнін өткіздік. Енді әңгімен содан бастап берсек, жарыс қалай басталды, қалай өтті алғашқы күні? Да, алғашқы жарысымыз осы тоғызқұмалақ, ұлттық спортымыз тоғызқұмалақтан басталды. Халық арена спорт кешенінде. Одан бөлек бірінші шағын аудандағы теннис орталығында үстел теннисін жарысым ұйымдастырылды. Сол жерде садақ ату, дәстүрлі садақ атудан жарыс ұйымдастырдық. Осы үш спортымыз кеше өтті. Марапаттап шаралар ұйымдастырылды. Бұл жерде енді жаңағыдай социальный сет деп айтамыз ғой, қазіргі таңдағы Facebook, Instagram-дарда жақын күндер көріп қаласыздар, өңделіп жарияланады халыққа. Иә. Енді бұл сайыстың өтуі кімнің идеясы, қайдан бастау алды? Бұндай сайысты өткізу? Бұл сайысты көптен бері көкейде жүрген мәселе бұл деген. Осы басқа өңірлерден, басқа мысалға Қостанай бар, Қызылордаң бар, Өскемен облыстар сияқты, оларда жыл сайын өздерінің спортшыларының арасында, облыс тұрғындарының арасында, аудан қалаларының спортшылар бір-бірімен сайысып, мықтыларын анықтау шаралар өтеді. Ол дегеніміз резерв дейміз ғой, соны дайындау. Біз көбінесе республикалық жарыстардың алдындағы дайындық шараларын ұйымдастырамыз. Мысалға халық ойындары, ауыл спортшыларының ойындары, ақбидай сияқты шаралардың кезінде солардың жарыстарының республикадан ережелер келген кезде тек облыс іріктеуін өткіземіз, ал қалған уақытта өзіміздің арнаулы проектіміз жоқ болып келді осы күнге дейін. Осы жарысты спорт басқармасының басшылығы тарапынан, осы облыс әкімдігі тарапынан ұсыныс жасалынып, оны осы Дунга Оперейтинг компаниясының Қазақстан Республикасындағы филиалы қолдау көрсетті, қаржылай қолдау көрсетіп, осы жарысымызға осы ненің Дунга компаниясының басшысы, бас директоры Бекболсын Жолмұханұлына рахмет айтамыз. Осы әкімдіктерге, осы жарыстың бас қасында жүрген әріптестеріме, спортшыларға өз деңгейінде ұйымдастыру бойынша. Енді бұл спорт сайысы кеше алғашқы күні басталды. Бұл неше күнге созылады? Бұл кеше 18-інде басталған шарамыз 22-сіне дейін созылады. 22-сі күні аяқтауымыз. Сол жерде жеңімпаз атанған аудан қаланың командаларын марапаттау шарасы өтеді. Жағы айтып отырғандай, Дунга компаниясының қаржылай қолдауымен ұйымдастырып отқан шарамызға жаңағы бірінші орынға қаржылай, екінші орын, үшінші орын өзінің қаржылай сертификаттар бар. Одан бөлек әрбір қатысушыға, әрбір командаға өздерінің дайындалған арнаулы медальдарын, кубоктарын және дипломдарын дайындалған. Осы
шараның өтуі осы біздің жаңа ұйымдастыру алқасына байланысты. Иә, 5 күнге созылатын біздің сайысымыз, иә. Енді бұл сайысты айтып жатырмыз, қанша спортшы бар қазіргі таңда қатысып жатырған? Енді облысымыздан, Ақтау қаласынан немесе ауыл аймақтар келіп жатыр ма біздің облысымызға қарасты? Иә, онда Маңғыстау облысының Каспий ойындары болғаннан кейін барып, бұл жерде екі қаламыз бар, Ақтау мен Жаңаөзеннің, және аудандарымыз, жаңа айтқандай, Маңғыстау, Мұнайлы, Бейнеу, Түпқараған ауданы, Қарағай ауданының спортшылар қатысуда. Бүгінгі таңда менің ақпаратым бойынша 450-дің үстінде спортшы қатысып жатыр екен. Мен келесі жылдарға осы санды көбейту, осы санды ұлғайту мақсатында жұмыс жасауымыз керек қой. Иә. Енді алғашқы жылға 450 өте аз емес шынына келгенде, иә. 450 спортшының басын қосып осындай керемет шара ұйымдастырып жатырмыз. Жас айырмашылығы. Жас айырмашылығы енді Қазақстан Республикасында жастарды 14 пен 35 деп жасты белгіленген. Сол жасты алдық. Енді кейбір жастарымызды мына жекпе-жек сайыстан 18 мен 35 деп белгіледік. Себебі ол жерде 14 жастағы баламен 18-20 жастағы ересек адамның бір-бірімен күш сынасуы кішкентай бір әділетсіздікке алып келуі мүмкін. Соған байланысты, ал қалған спорт түрлеріміз, мысалға жаңа 9 малақ сияқты спорт түрлерімізге 14 жастағы балдарды, қыздарымызды жібердік жарыстарға. Енді болашақта осы жарыстың мына біздің өңіріміздегі жаңағыдай спонсорларымыз шығып жатса, қолдау көрсетіп жатса, бұл жарысты жылда өткізуге және былай айтамыз ғой, жаңағыдай бөлім-бөлім өткізгіміз келеді. Yeah. Мысалы, ұлттық спортымызды бөлек тендеріп алып келіп, олимпиадалық спорт түрлерін әделіне бөлек өткізу сондай жоспарымызда бар. Егер оның бәрі қаржыға тіреледі, егер қаржылай көмек көрсетіліп отырса, азаматтарымыз қолдау жасап отырса, біз жарыс ұйымдастыруға осы спортшыларымызды Маңғыстаудың шықпай жүрген, көрінбей жүрген ауылда жас балдарымыз бар, қыз балдарымыз да бар, сосын жаңағындай палуандарымыз да бар, көрінбей жүрген. Оны шығады деген үміттеміз. Иә, енді жаңа таланттар шығады. Иә, 5 күнге созылған ойында қанша спорт түрі бар қазіргі таңда сайыс өтіп жатырған? 16 спорт түрінен ұйымдастырып жатырмыз. Айта кетсек жаңағындай еркін күрес, грек-рим күресі, дзюдо, үстел теннисі, одан бөлек жаңағы баскетбол дейміз, волейбол дейміз, жағажай волейболы, ол олимпиадалық спорт түрлерінен қосқанымыз. Одан бөлек біз ұлттық спорт түрлерінен 9-малақты, асық атуды, қазақ күресін және дәстүрлі садақ атуды қостық. Сосын олимпиадалық емес халықтың арасында кең тараған спорт түрлеріміз бар. Ол жаңа айтқандай шағын футбол, біздің осы Маңғыстаудың кәдімгідей беткеұстар спорттың біреуі деп айтамыз ғой, халықтың көп жиналатын спорт түрі. Одан бөлек біздің жағында қол күресіміз бар, кір тасын көтеру деген спорт түрлерін қостық. Сөйтіп барлық спорт түріміз 16-ға жеткіздік. Иә, бұл спорт түрінен енді ең қазір белең алып тұрған қай ойын осының ішінде? Спортшылар көптеп жиналып жатырған, сайысқа түсіп жатырған. Шынына келсек енді күресті алатын болсақ көптеген спортшыларымыз бар. Осы 16 спорт түрінің ішінде қызу талқыға түсіп тұрғаны. Біз осы Маңғыстау әсіресе ойын түрлеріне соңғы уақытта көңіл бөліп жүр. Енді шағын футболдың өзінде бүкіл аудан қалалардан команда жиналған. Иә. 7 командамыз толықтай. Жаңағындай әрбір команданың өкілі 9 адамнан болатын болса, 10-12 адамға дейін шыққысы келіп отқан үйлеріміз бар. Былай айтқанда шағын футбол жағынан ешқандай кедергі жоқ команда жағынан. Сосын мына классикалық волейбол дейміз ғой, ол жерден де команда толық ұлдарымызда, қыздарымызда сақадай сай қатысып, Қазақстан Республикасында өздерінің ойын, былай айтқанда ойын өнерін көрсетіп жүрген спортшылар. Ал қалған спорт түрлерінен енді кейбір аудандардан қатыспай жатқандар бар. Енді мойындау керек, осы жарыстың соңында өзіміз саралап, қай спорт түрлерін қай жерден қандай дамыту керекті ұсынамыз, былай айтқан кезде спорт басқармасына, сосын аудандық қалалық спорт бөлімдеріне ұсыныс жасап, қай спорт түрлері қалып жатыр, қай спорт түрлеріне қолдау көрсету керек, қай спорт түрлерін жаттықтырушылар жетпей жатқандары бар, спортшыларымыздың деңгейінің қандай екенін осы жарыстан кейін барып нақтыланады. Иә, енді алдағы уақытта тағы да сайыстар туралы сұрайтын боламыз. Енді күні кеше бізде үстел теннисінен 9 құмалақтан
сайыстар өтіп, сол сайыстың жеңімпаздары да бүгін біздің студияға келіп отыр. Қош келдіңіздер. Рахмет. Енді Еркін Мырза, өзіңізбен танысып кетсек, үстел теннисі деп жатырмыз. Бұл салада қашаннан бері айналысып келе жатырмыз? Я, үстел теннисі спортымен 11 жасымнан бері айналысып келемін. Соңғы 7 жылымда бапкерлік қызметте жүрмін. Осы үстел теннисінде жеткен жетістіктерімді біраз. Я, 11 жасыңыздан бастасаңыз, қазір қанша жыл болды сонда? Енді менің қазір жасым 32-де, есептей беріңіздер. Сол жыл аралығында осы үстел теннисінің ракеткісін қолымнан тастамай, спортшы ретінде, жаңағы айтқан соңғы 7 жылғы бапкер ретінде де осы спортты етене өзім алып, айналысып жүрген спортымның бірі. Иә, облыстық, республикалық, халықаралық жарыстарда өнер көрсетіп жатырмыз, иә. Енді 20 жылдан астам уақыт өтті. Бұл да бір спорттың айналасындағы ерен еңбектің бірі, иә, атқарып келе жатырған. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, 7 жылдан бері бапкерлік іспен айналысып келе жатырмын деп. Шәкірттер туралы сұрайықшы. Қанша шәкіртпен жұмыс жасап жатырмыз? Енді жаңа айтқандай, 7 жыл үстел теннисіне жаттықтырушы болып жұмыс жасаймын. Жалпы мына кішкене тереңінен алатын болсақ, үстел теннисі біздің Маңғыстау облысында кенже қалған спорттардың бірі, оны мойындау да керек. Мына дамыған спорттар бізде өздеріңіз білесіздер, көбіне мына жекпе-жек түрлері, мына күрес түрлері, жаңағы айтылған шағын футбол, үлкен футбол деген үстел теннисі спорты осы Маңғыстау облысында осы жоқтың қасы болып, шынын айтқан кезде осы қазіргі таңда жасап жатқан шәкірттеріміздің саны біршама. Қазір үстел теннисі Маңғыстау одан қалды Қазақстан республикасында өте белсенді дамып қарқын алып жатқан спорттың бірі. Оған мына себеп болып отырған біздің федерация республикалық басшыларымыз, мемлекет тарапынан қолдаулардың арқасында қазіргі таңда осы үстел теннисі Қазақстан бойынша өте керемет дамуда. Біздің бірнеше республикалық маңызы бар қала, облыстарда арнайы үстел теннисі залдар ашылып жатыр. Ондай халықаралық деңгейде өткізуге жарысқа арналған, жаттығу жасауға арналған жаңағы залдары көп елдерде ондай жоқ. Оны жақында ғана бізде Алматы қаласында халықаралық үстел теннисі жарысы өтті. Сол кезге келген спортшылардың, жаттықтырушылардың берген бағалары осы біздің Қазақстанда үстел теннисінің дамуының айқын бір көрсеткіші деп. Енді мына Маңғыстау облысын айтатын болсақ, Маңғыстау облысында бізде қазіргі таңда облыс бойынша 700-ге жуық бала айналысады осы спорт түрімен. Жетістік жағынан айтатын болсақ, қазіргі осы 3-2 жылғы соңғы нәтижемізді алатын болсақ, шүкір жаман емес, мына бұрынғы нәтижелермен салыстырғанда. Қазіргі таңда біздің облысымызда үстел теннисінен Қазақстан республикасының чемпиондары бар, жүлдегерлері бар, халықаралық жарыстың қатысушылары бар. Былай айтқанда, қазіргі таңда үстел теннисі біздің Маңғыстау облысында қарқынды дамып келе жатқан спорттың бірі. Иә, енді бұл салада өзіңіз бірнеше жылдан бері айналысып келе жатырсыз, қыр-сырының барлығын өзіңіз жақсы білесіз. Енді кешегі өткен біздің Каспий ойындары, осы сайысқа өзіңіз қатысып жатырсыз ба, әлде шәкірттеріңіз де бірге қатысып жатыр ма осы сайысқа? Енді осы жарыс Маңғыстау өңірінде алғаш рет ұйымдастырылып жатқан Маңғыстау жастарының бірінші Каспий ойындары деген. Осы жарыстың ережесі келген кезде, жас ерекшелігі бойынша келген кезде біздер әр аудан, қала өздерінің құрамасын шығарып, іріктеу мақсатында осы Каспий ойындарының облыстық кезеңіне жақсы құрамаларын алып келу мақсатында іріктеулер өткізген болатын. Біздердің Ақтау қаласына іріктеуін өткізіп, енді үстел теннисінен жаттықтырушылық қызмет атқарғанымен әлде осы үстел теннисін спортшы ретінде әлде ойнаймыз, өзімізге серік етеміз,
Ол бір жағынан жаңағы спортшыларымызға үлгі ретінде жаттықтырушы болдым екен деп, өзіміздің ойынымызды тоқтатып қою ол дұрыс емес деп ойлаймын. Егер өзіміздің денсаулығымыз, өзіміздің ынтамыз, жігеріміз оған сай болып тұрса, неге ойнамасқа деп өзімізде ойнап, қалалық іріктеуден бірінші орын алып, одан қалды мына кеше болған облыстық жарыста команда Ақтау құрамасы бірінші орын алып, осындай жетістікке жетіп отырмыз. Жаттықтырушы ретінде өзіміздің шәкірттеріміз де қатысты, жаңағы сол жас ерекшелікке қатысатын сол шәкірттерімізбен бірге құрама болып қатысып, осындай жетістікке жетіп жатырмыз. Иә, бақсынып жатырмыз, иә. Жалпы енді спорт түрлерінде айтып жатады, осы шахмат ойнау, тоғызқұмалақ ойнау, үстел теннисі. Бұның бір артықшылығы адамның тынығуына, мидың қозғалысының жұмыс жасауына үлкен пайдасы бар деп жатады. Сол туралы айтып кетейікші. Енді мына үстел теннисін айтатын болсам, енді өз спортымды мақтаған емес. Бұл үстел теннисі адам денсаулығына өте керемет спорттың бірі. Бұл бірден бір жаңағы жас ерекшелікті талғамайтын, салмақты елемейтін, жаңағы қандай жас болмасын ойнауға мүмкіндік бар спорттың бір түрі. Және жаңағы бюджеттік спорт дейді ғой, былай айтқанда оған бір көп нәрсе керек емес. Бір ракетің мен добың болса, осы спортты енді кәсіби болмаса да әуесқой ретінде ойнауға өте үлкен мүмкіндік спорттың бірі. Бұл спорт түрі әлемде жылдам спорттардың түріне жатады. Енді үстел теннисін көрген болсаңыздар, кәсіби спортшылардың ойынында үстел теннисінің добының жылдамдығы енді мына километр сағатпен есептегенде орташа есеппен 170-180 километр сағатпен ұшатын кездер болады доптың. Енді оны өздеріңіз көз алдыңызға елестете беріңіздер. Сол доптың жылдамдығын қарау керек, сол жыл допқа сай әрекет жасау керек. Демек, бұл ойдың ұшқырлығын дамытатын, тез арада шешім қабылдап, тез арада допты қай жерге түсіру керектігін талап ететін спорттың бір түрі. Және де бұл спорт түрі, бұл олимпиадалық спорт түрі. 1988 жылы Сеул олимпиадасынан бастау алған спорт түрі. Қазіргі таңда әлемде футболдан кейін федерациялар жағынан, үлкен әлем тарапына федерациялар жағынан екінші орында тұрған спорттың бір түрі. 205 мемлекетте осы үстел теннис федерациясы ашылған. Осы спорт түрі осы сол мемлекеттерде былай айтқанда даму үстінде, ойнау үстінде спортшыларымыз. Және де жаңа айтылғандай, жас талғамайды дегеннен айта кетейін, мына облысымыздың қала тұрғындарының назарына үстел теннисінен бөлек бізде жаңағы жас ерекшеліктерінен ардагерлер арасында да спортшылар қатысады. Мына үстел теннисінің тарихында ардагерлер арасында әлем чемпионатына австралиялық біздің үлкен кейуанамыз 98 жасында әлем чемпионатына қатысқан спортшымыз бар. 98 жаста. Былай 80-ден асқан спортшылардың қатысатын саны көп, былай әлемде жаңа чемпионатқа ардагерлер арасында. Енді ол мына біздің өңіріміздің, еліміздің жаңағы айтқан ата әжелерімізге бір себеп болады деп ойлаймын. Сондай жасқа келіп жаңағы отырып қалмау, осы спорт түрімен айналысып, өзіңіздің денсаулығыңызды мықтауға, өзіңіздің іс-қимылыңызды ширақ қылуға көмектесетін спорттың бірі деп айта аламын. Иә, рахмет. Енді құрметті телекөрермен, студиямызға келген қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз, спортқа қатысты сұрақтар болатын болса, төмендегі телефон номер арқылы қоңырау шалып, немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Ал енді ағаларымыздың пікірлерін тыңдап жатырмыз, алмасып жатырмыз әңгімемен. Осы ретте біздің Дамир бауырымыз бар. Ағалардың әңгімесін естіп отырсыз, пікірлерін тыңдап отырсыз. Енді сізбен танысып кетсек, қайда білім алып жатырмыз, содан бастайықшы. Мен қазір 11-ші сыныппын, мета мектебінде білім алып жатырмын. Иә, осы күні кеше өткен тоғызқұмалақ сайысында өзің жүлдегер атандың. Иә, осы тоғызқұмалаққа деген қызығушылық қай кезден басталды? Кім алып келді бұл спорт түріне? Тоғызқұмалаққа қызығушылығым 14-13 жасымда басталды. Мен ағам, туған ағам ойнайтын, тоғызқұмалақта ол кезінде әлем чемпионы болған. Соған қарап, мен де тоғызқұмалақ ойнап бастадым. Содан үлгі алып,
сол да мен қазір тренерім болып саналады. Тренерім деп айта аламын өзімнің. Сөйтіп 14 жасымда қызығып, әртүрлі жарыстарға қатысып, жүлдегерлер атанып жатырмын. Иә, ағамыздың ойнағанын көріп, мектептен қызығушылық басталды, иә? Иә, үлгі алдым. Қаншама сайыстарға қатыстық. Енді жаңа айтып отырсыз, ағамыз, өзімнің ағам жаттықтырушы деп. Өзіңіздің жеке бапкеріңіз десек болады. Қандай сайыстарға қатыстық? Қандай жүлделеріміз бар? Мен облыстық сайыстардан жүлдеге көп, республикалық сайыстан тек бір жүлдем бар, екінші орын күміс алдым. Қалалық сайыстарда көп, сонымен болды. Қазір мен арманым Азия чемпионатынан орын алу, алтын алу, Азия чемпионатын, одан кейін әлемнен алтын алғым келеді. Яғни осы спорт түрінен, иә? Осы тоғызқұмалақпен айналысатын біздің басқа да спортшыларымыз бар ма? Бірге сайыстарға түсіп жататын? Әрине, спортшы өте көп. Маңғыстау облысынан тек әртүрлі аудандардан қатысып жатыр. Мұнайлы ауданынан, Қарақиядан келіп жатыр. Бейнеу, Жаңаөзен. Спортшы өте көп, былай айтқанда конкуренция көп. Бірінші орынға, алтынға таластар қатты болып жатады. Оңай емес, оның бәрін алу. Иә, енді айтып жатырмыз, осы ауыл аймақтардан спортшылар көп келеді деп. Осы облыстық сайыстарда бірнеше рет бақ сынадық. Ең мықты қарсыласымыз қай ауданнан, қай қаладан болды? Ең мықты қарсылас деп Жаңаөзен қаласын айта аламын. Жаңаөзенде өте көп қатты ойыншылар көп. Республикалық жарыстарда орын алып жүрген ойыншылар, солармен мен арасында отылып қалам, арасында отам деген сияқты солармен қарсыласам. Жеңіспен жеңіліс қатар жүреді, иә? Бірде жеңеміз, бірде бақ шабады, бірде бап шабады. Біздің бір өзіміздің пайдаланатын тактикамыз болады ма? Алдын ала жоспарлап отыратын. Тоғызқұмалақта тактика деген жоқ деп ойлаймын. Есеп, тек қана есеп, логика, дебют шешу керек. Тек миымен ойлану керек қой, былай айтқанда. Тек есептейсің, тақтаның алдында отырып, санайсың, есептейсің, көбейтесің, тек математика ғой. Иә, енді жаңа еркін ағаңыз айтып кетті, осы үстел теннисі деп жатырмыз, тоғызқұмалақ, шахмат дейтін ойындар осы адамның бір демалып қалуына, мидың жұмыс жасауына, ойлау қабілеттің артуына деген пайдасы бар деп. Сен енді бірнеше жылдан бері айналысып келе жатырсың тоғызқұмалақпен. Осы дүниелер туралы айтайықшы, адамға деген бір пайдалы тұстары. Адамның логикасын қаттамдат, шыны керек. Адам есептеуді білет, санауды білет, қосуды, көбейтуді үйренет. Басынан бастаған кезде сол көбейту кестесін жаттап, қосуды, азайтуды, ажыратып, солардың бәрін есептеп, бір екі қадам, үш төрт адам, бес алты қадам алға ойлауды үйренет. Ми дамытатын спорт түрі. Яғни бұл ойында алдын ала барлығын жоспарлап отырамыз, иә? Алға жұмыс жасап отырамыз. Кешегі өткен Каспий ойындары қалай өтті сіздің ойыңызбен? Өте тартысты өтті. Мұнайлы, Жаңаөзен, Ақтау, Қарақия, Бейнеу аудандары келді. Ол жарыс өте тартысты өтті. Біз өкінішке орай үшінші орын алып қалдық. Бірінші орынды Мұнайлы ауданы, командалық есепте. Командалық есепте. Мен жекелей есепте бірінші орын алдым. Жарыс өте қызықты өтті. Қызықты, тартысты, жақсы өтті. Енді жаңа ағаңыз айтты, 11 жастан бастап осы үстел теннисімен айналысып, қазір сол үстел теннисінен өзі жаттықтырушы. Өзінің шәкірттерін тәрбиелеп жатыр. Бізде жоспарғандай осы тоғызқұмалақты жанымызға серік етіп, алдағы уақытта осы спортты дамыту ма, әлде тек қана хобби ретінде қалдырып айналысу ма? Тоғызқұмалақты мен дәлше дамытқым келеді. Өзімнің шәкірттерімді дайындап, қазақтың ұлттық ойыны болғаннан кейін оны басқа да елдерге айтып, көрсетіп, басқа да елдерді осы тоғызқұмалаққа шақырғым келеді. Сондықтан осы қазақтың ұлттық ойынын дамытқан жақсы деп ойлаймын.
Я бұның барлығында уақыттың еншісінде, я? Алдағы жоспарларымыздың бірі. Беге Жамбыл ағамыз естіп отырмыз, ағаларымыз, әні бауырларымыздың осы спортқа деген қызығушылығы, пікірін біліп отырсыз өзіңіз. Қаншама жылдан бері осы спорт саласында қызмет етіп келе жатырсыз. Осы қазіргі жастардың спортқа деген қызығушылығы, ынтасы, жігері қандай? Енді күні кешегі сайыстанда көріп жатырсыз өзіңіз. Дұрыс қой, на жас өспеймін дейді ғой. Себебі жастарымыздың арқасында көптеген болашақ чемпиондарымыз шығып бастайды. Біз бұл жерде мақсатымызды сол, негізгі дөп мақсатымыз резерв дайындау болып тұр бұл жерде. Ертеңгі күнде үлкен сайыстарға қоятын қандай бізде спортшыларымыз бар деген сияқты. Тек қана бір спортшымен жүре бермей, қосымша спортшыларды дайындап отыру, иә? Иә. Біз көргіміз келді, біз мақсатқа айтқан кезде қазірден жетіп отырмыз деп ойлаймыз, себебі жаңадан есімдер шығады бұл жерде. Бұл жарыстың қорытындысы бойынша біз жаңа есімдерді енді шынымды айтқанда Даймерді мен осы студияға келгенде танысып отырым. Айтқан кезде кеше өзінің жаттықтырушылары ұсыныс жасады, осы Даймер деген баламыз бар, Ақтау қаласынан жайлап өсіп келе жатыр. Осы неге келіп, телевизиядан келіп, ар жағында айтқан кезде бізде реклама жағы аздау, спортшыларымыз азайды деген. Енді атақты спортшыларымызды Маңғыстауда былай айтқанда саусақпен санап алатын спортсмендеріміз бар, боксерларымыз бар, каратистеріміз бар, таеквондистеріміз бар. Ұлттық спортта жүрген тоғызқұмалақтан жаңағындай қазақ күресінен бірең-бірең сараң спортсмендеріміз бар. Атақты қалған спортшыларымызды көп біле бермейді. Сол мақсатта да біз осы жерге, осы сахнаға, осындай студияға жаңадан жаңа буынның балдары байтқан кезде соны шақыру, соларды дәріптеу мақсатында болып отыр. Осы жарыстан кейінгі уақытта өсіп келе жатқан жастарымызды ертең әлемдік деңгейде үлкен Азия ойындарында, олимпиадада көріп қалсақ біз қуанамыз. Біз айтамыз ертеңгі күнде осы Каспий ойындары былай айтқанда оларға бір серпін берді деп. Сонда мақсатта біз ұйымдастырғанбыз. Енді жаңа спорт түрлерін айтып жатырмыз. Футболды, баскетболды, бокс, күрес бұл енді жастар арасында кеңінен таралған спорттың түрлері. Енді бір қызық жері осы садақ ату, асық ату ойындары. Бұл ойындарды қосу арқылы біз жастарды қалай тәрбиелейміз? Себебі кезінде ауыл аймақтарда барлығыңызда бала болған сәтте сол асық ойнап өстіңіздер, асықтың құрылымын барлығын жатқа білеміз. Қазіргі балалар шыны керек асықтың құрылымы танымас бұрын асықтың өзін білмей жатады, қазір сол жастарға таныту мақсатында. Дұрыс, өте дұрыс айтып отырғаныңыз, таныту дәріптеу мақсатында дейміз ғой. Енді мойындауымыз керек, оны өзіміз білеміз. Асығымыз бар, тоғызқұмалағымыз бар, қазақ күресіміз бұрынғы соңында тек Наурыз мерекесінде тек дәріптелінген келді кәдімгідей. Асық болса тек Наурыздың кезінде бір-бірін асығыз деп кетеміз. Соңғы уақытта қазір осы Маңғыстаудың тумасы, Маңғыстаудың азаматы ол саналатын Ануар деген бауырымыз бар, Шайхимов деген. Ол қазір ләңгі спортын дамытып жатыр. Ол да бір жақсы дәріптеледі. Осы келесі ойындарымызға осы да бір үлгермедік, былай айтқанда программамызға енгізу мақсатында көптеген қалыс қалып, көптеген спорт федерацияларға хабарласып жатыр, неге біз ұмытып кеттіңіздер, неге біз қоспадыңдар осы шараға. Біз енді 16 спорт түрін алып отырмыз ғой. Болашақта ол спортты жаңа айтқандай ұлттықты бөлек олимпиадалық спорт түрін, бөлек олимпиадалық емес спорт түрін бөлек-бөлек өткізіп, жаңағыдай азаматтарымыз, қалталы азаматтарымыз қолдау көрсететін болса, біз өткізуге дайынбыз. Біздің мамандарымыз жеткілікті деп айтуға болады. Жай айтқандай қай спорт түрін алып келсең де тоғызқұмалақтан да жаттықтырушылық жасап жүрген, төрешілік жасап жүрген, кешегі өткен көшпенділер ойындарын төрешілік жасап келген Марат деген бауырымыз бар. Одан бөлек мына қазақша күрестің басында қасында жүрген ұлттық дәрежеде, халықаралық дәрежеде төрешілеріміз бар. Қай спорттың өзінің мамандары былай айтқанда жеткілікті деп айтуға болады. Біз өз ауданымызда, өзіміздің айтқанда үйімізде, өзіміздің облысымызда жарысты жоғары деңгейде өткізуге, жарысты жоғары деңгейде ұйымдастыруға және резервтерді көбейтуге үлкен мүмкіндік береді бұл ойындар. Жалғастырамыз келеді бұл айтқан кезде. Енді осы қаламызда, облысымызда
бастау алып, оң нәтижесін көрсетіп жатыр сайысымыз, я. Жаңа өзіңіз айттыңыз, ауыл аймақтарда біздің қаншама ел білмейтін, аты шықпаған спортшыларымыз бар. Бар. Соларды дамыту үшін тек қана облыста емес, ауыл аймақтарда да осындай бір сайыстар ұйымдастыру. Ол жақтағы жұмыстар қалай болып жатыр? Енді осы бірінші кәсіби ойындардың бас ашылады, бәріңіз айтылады ғой. Кешегі өткен ашылу салтанатымыз бар, кішкене кемшіліктерімізді көріп отырмыз, қай жерден кемшілік жіберген жерлерімізді. Себебі бұрын соңында бұндай шараны өткізу барысында көптеген тәжірибеміз жоқ деп айтуға болады. Оны мойындауымыз керек азамат ретінде. Көшіре түзіліп деген сияқты, біз келесі жарыстарға қай бағытта жұмыс жасауымыз керек. Бұл жарыстарға аудандық қаланың спортшыларын көптеп қатыстырмаған себебі ауылдық іріктеулер кеш өткізілді. Тақалы өткізілді осы жарысымызға. Кейбір айтып отырмыз ғой, кейбір спортшыларымыз кеше бүгін жарыс өтіп атса, кеше кешке қарай іріктеліп өздерінің ішінде ауылдарына жинақтап, сөйтіп ұйымдастырып келіп атқандары бар. Оларға да рахмет, себебі өзінің қызығушылығын танытып отыр, оны көрсетіп отыр. Хабарласып отыр айтқан телефонымыз байтқанда 244 қосулы тек хабарласып, қалай қатысамыз, немен қатысамыз, кеше айтқандай, мына шағын футболдан департаменттер хабарласып отыр, жаңағындай полиция департаменті бізді ойын сияқты біз түсіндіріп жатырмыз. Бұл ойындар бұл жерде тек аудан қаланың спортшылары қатысады, аудан қаланың атынан шығады. Егер Ақтау қаласының іріктеуі өткізіліп, Ақтау қаласының бүкіл командалары, бүкіл мекемелер қатысып, соның ішінен жеңімпазды іріктеп бір құрамаға қоссақ, осы өзі ең мықты команда шығады деп ойлаймын. Енді бірінші басымыз осы кәсіби бірінші ойында, екінші ойын, үшінші ойындардың кезінде бұл кемшіліктердің бәрін жойғызып, этаппен айтамыз, бұл айтқан кезде бірінші этапы ауылдық елді мекендер өткізсек, шалғайда ауылдардан, одан кейін барып сол ауылдардан аудандарға өткізсе, аудан қалалан іріктеуісі, одан кейін облысқа келсе, сол кезде қаймақтар келіп деп айтамыз, ең мықтылар келіп сол кезде мына жерге жарысқа шығады. Ал бүгінгі таңдағы кәсіби ойындар жарысымызға тек білікті мамандар қатысып отыр. Опыты бар, осы ойынның қырсырын жақсы меңгерген спортшыларымыз қатысып, өзінің өнерлерін көрсетіп отыр. Бұл жерде. Ал келесі жылдан бастап жаңағындай көп деген жаңағы ойымыз бар, көп деген жаңағындай ұсыныстарымыз бар, жобаларымыз бар. Сол кезде жаңадан есімдер, жаңадан көптеп шығады деген үмітіміз бар. Яғни күні кеше 18 күні біздің жарысымыз басталды. Бұған іріктеу аяқталды ғой, яғни 5 күндік іріктеу аяқталып, енді қазір көріп отырған көрермендер, ата-аналар болса, өздерінің балаларын қатыстыра алады ма? Дәл осы сайыстың соңына дейін, 5 күндік сайысқа. Байтындар айтайық, тағы да көптеген жаңа ұсыныстарға деп айтырмыз ғой. Біріншіден, бұл жарыста ең ауылдың және ауданның чемпиондары қатысып отыр бұл жерге. Өздерін іріктеліп келіп жатыр. Қай-қай спортқа да алып келсем, мысалы, қазақ күресін алайық, жаңағыдай тоғызқұмалағымыз алайық, үстел теннисіміз алайық, бұл жерде өзінің ауданының, өзінің қаласының жеңімпаздары бұл жерге қатысып отырған. Кішкентай уақыт тығыздығына байланысты, мысалы форматтың кішкентай нелеріне қысқалығына байланысты, енді бәрі қаржыға тіреледі. Ауданның кейбір командаларының қаражаттарын, келу қаражаттарының жоқтығына байланысты кейбір команда қатыса алмай жатырған шығар. Жаңа есеп отырмын, тоғыз малақтан бес па алты ма команда қатысты, бір екі команда қатыса алмай қалды. Мысалы кеше үстел теннисінің өзінен де қыздардың арасында төрт команда қатысса да үш командамыз қатыса алмай жатыр деген сияқтылар. Оның бәрін біз ертең саралаймыз, қай жерде қай командалар қатыса алмай қалды, қандай себептер болды деген сияқты. Сол жағы ауыл аймақтан көріп отырған көрермендер болса, келесі сайысқа міндетті түрде дайындала беруіне болады. Міндетті түрде айтқандай дейді, бұлақ көрсең көзін аш деген сияқты. Біз осы жарыстан кейінгі қорытындыдан кейін барып бәріне аудандар қалалық спорт бөлімдерін, аудан қала әкімдіктерін ұсыныс береміз. Көп заттарымыз жетіспейді, мойындауымыз керек. Мысалға жаңағындай кейбір залдарымыздың былай айтқанда жоқтығы деп айтуға болады. Үлкен ғимараттардың жетіспеушілігі, оның бәрін көз көріп отырмыз. Стандартқа сай сайыс өткізетін алаңдарымыз болса, спортшыларымыз дайын әрдайым. Өзіңіз білесіз де, біздер Маңғыстау облысында мысалы халық арена, Маңғыстау арена сияқты үлкен ғимараттарымыз бар. Оған бір жарысты ұйымдастырсақ, екінші, үшінші жарыстардың уақыттары келмей қалады. Ал бұл кешенді жарыс болғаннан кейін барып тұр, бір уақытта басталып, бір уақытта аяқталу керек шартқа сәйкес. Ал біз қазіргі таңда өз мүмкіншілігіміздің және басқарманың бағынысты мекемелерінің ғимараттарын өткізіп жатырмыз. Ол жерде енді кейбір жерлерде көрермендерге арналған орынның жетіспеушілігі болуы мүмкін.
кейбір жерлерде жаңағындай бір заттарымыз толықтай болмай қалуы мүмкін деген сияқты. Иә, соның бәрін біз ертең өз жарыстан кейін барып тағы да бір көріп, қай жерде қандай кемшілігіміз кетті, қалай жөндеуіміз керек, қалай ұйымдастыруымыз керек, соны бір талқылап келесі жылға сақадай тастай болып бүкіл жағында әріптестермен бірге ақылдасып отырып, бұл тек 16 спорт емес, бұл 20-25 спортқа дейін көтеріп, оны этапына қойып, сосын жылда өткізу мақсатымызда. Иә, енді бұл 5 күнге жалғасқан сайыстың алғашқы күні басталды. Бүгін бізде қандай сайыс өтіп жатыр? Дәл қазіргі таңда. Дәл қазіргі таңда бірінші шағын аудан Шоқы Батыр мектебінің залында қазақ күресінен жарысымыз өтіп жатыр. Бүгінгі қазіргі уақытта одан бөлек Маңғыстау арена спорт кешенімізде асық ату, бес асық ойын өтіп жатыр. Халық арена спорт кешенінің 3-ші қабатында дойбы жарысы өтіп жатыр және 7-ші шағын ауданында орналасқан жағажай волейболы алаңында жағажай волейболынан жарыс ұйымдастырып жатыр қазіргі таңда. Соңғы ақпарат бойынша дойбыдан 5 команда қатысып жатыр. Бүгінгі таңда асық атудан сол бір 4 команда деп есептелінді. Жағажай волейболынан толық команда деп есептеп отырмыз қазіргі таңда. Енді қазақ күресі өзіміз ұлттық күресіміз болғаннан кейін бұл жерде де бүкіл командалар толықтай деп хабарлама берген. Асық атудан 4 команда бізде әзірге аздың қасы, иә? Аздың қасы өте аз, себебі жаңа айтқандай, біріншіден Шалғай аудандардан келе алмай жатқан спортшыларымыз көп. Мысалы, Жаңаөзеннен кішкентай қаржылық жағдайына байланысты, мысалы, Бейне ауданынан кішкентай жағдай уақыттың тығыздығына байланысты келе алмай қалған шығар деп ойлаймын мен. Оны қолдайтын демеуші ағаларымыз болса, біздің қаншама спортшыларымыз бар. Осы ретте енді Еркін ағамыз, өзіңізге тағы да бір сұрақ болсын, осы ағамыздың жаныңыздағы ініңіздің пікірлерін тыңдап отырсыз, шәкірт тәрбиелеп отырмыз. Қазіргі таңда енді күні кешегі сайыста да көріп жатырмыз, қаншама іні қарындастарыңыз сол сайыстың басы қасында жүр. Қазіргі жастардың осы спортқа деген ынтасы, спортқа деген жігерлігі, осы ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу қалай сіздің көзіңізбен? Енді жаңағы айтылғандай, кешегі бізде өткен үстел теннисі бойынша айта кетейін. Жас буын 14-20 жасын алатын болсақ, спортшылардың саны көп болса, 20 мен 30 жаңағы 35-тің арасында есеппен алғанда, сол 14 пен 20-ның жастың арасы саны бойынша солардың көп болды. Жаңағы айта кеткендей, үстел теннисінен жалпы қазіргі таңда қарқыны өте жақсы. Жастарымыздың, жасөспіріміздің мына спортқа келуі өте жақсы деңгейде. Жаңағы айтылып отқан дәріптеу жағынан енді қолымыздан келген жұмыстардың бәрін жасап жатырмыз. Жаңағы айтылғандай, қазіргі таңдағы спортшыны, баланы спортқа шақырудың бірден бір құралы бұл әлеуметтік желі. Қазіргі таңда айтылғанда, сол әлеуметтік желіде белсенді жұмыс жасалса, оны көретін ата-ана, оны көретін жаңағы ұл қыздарымыз сол арқылы спортқа шақыру құралы болып есептеліп тұр қазіргі таңда. Одан қалды мына жалпы білім беретін мектептерге барып шеберлік сағатын өткізу, сол мектептерге барып сол спортты насихаттау арқылы осы біз спортқа жас бүлдіршіндерді, жастарымызды тарту мақсатында жұмыстар атқарылып жатыр. Ол жағынан өте жұмыстар қарқынды және де сол жұмыстардың жемісі ретінде келіп жатқан, осы спорт түріне қатысып жатқан, ойнап жатқан жас бүлдіршіндеріміздің саны едәуір көп. Иә, қазір жастарымыз спортқа белсенді, иә? Белсенді. Бір сөзбен. Дамир, сізге де бір сұрақ болсын. Жаңа өзіңіз айттыңыз, командалық есепте 3-ші орын алдық, жеке өзім 1-ші орындамын дедіңіз. Бұл сайысқа қалай қатысқан дұрыс? Командалық есеппен оңай болады ма, әлде жеке өзіңіз бақ сынаған дұрыс па? Әр кезде әртүрлі. Мысалы үшін командаңда егер чемпиондар,
қатты ойнайтын ойыншылар кездессе, онда командамен қатысқан әрине дұрысырақ болады. Бірақ жекелей қатысқанда бір жағынан жақсы, жекелей өзіңде дамисың. Бірақ командаң болса, өзіңе командаң ұтқан жақсы болғаннан кейін сен командаңмен бірге дайындалып, командаңды да дайындағын келіп кетеді. Сол үшін екеуде, сол үшін бірдей деп айталам, екеуде бірдей қатысқан дұрыс. Жеке ойнағанда, жеке ойнағанда дұрыс, және командалық есеппен ақылдасып, ұйымшылдықпен ойнағанда дұрыс деп есептейсіз. Енді осы тоғызқұмалақ ойыны көріп отырған ата-аналарымыз бар, өзің секілді бауырларымыз бар. Шыны керек, тоғызқұмалақты дәріптеп жүрген жастар, бірақ әлде білмейтін біздің қаншама іні қарындастарымыз бар бұл ойында. Сол себептен осы ойынның бір бес пайдалы тұсын айтып кетейікші. Логикаң дамиды, математикаң дамиды, қосу азайтуды білесің. Сонымен қатар бір жерде отыруды үйренесің. Алға қарай, алға қарай бір екі қадам алға қарай ойлануды үйренесің. Сосын тез, тез әрі чот ойланып үйренесің. Яғни тез қадам жасай білудің барлығы, мидың жұмыс жасауы барлығы осы ойынға қатысты болады, иә? Жаңа айтқандай, осы ойынның ішінде енді бізде де ереке үстел теннисінде жас айырмашылығына қарамай да, адамның салмағына да қарамай ойнай беретін ойын деп жатырсыз. Енді футбол біздің ойнайтын жігіттеріміз қаншама шақырымды артқа тастап жүгіріп жатады, шаршап жатады, шалдығып жатады. Біздің спортта бір орында тұрып ойнаса да сол дененің барлығы қозғалысқа түсіп қан айналым бір жүріп жатады біздің процесте, иә? Сол туралы бір түсіндіріп айтып берейікші. Иә, үстел теннисінде көбісі жалпы бұл спорттан алыс адамдар ойлайды, бұл үстел теннисі бір шағын ғана үстел, үстелдің үстінде тұрып қозғалмай ойнайтын спорттың түрі деп ойлайды. Негізінде бұл спорт түрінде физикалық дайындық өте қатты талап етілетін спорттың бірі. Оның ішінде аяқ жылдамдығы, аяқтың жылдамдығы мен қоса жаңағы ойдың жүйріктігі талап етілетін спорттың бірі. Жаңағы айтылған жаңа салмақ талғамайтын, жас талғамайтын спорттың бірі. Енді жаңағы бұл спортты ойнағанда жаңағы доптың жылдамдығын манада айтып өттім, бірнеше километр сағатпен ұшатын доп болғаннан кейін сол допқа үлгеру, сол допқа дұрыс шешім қабылдап сол допты қарсыластың арғы жағына түсіру бұл есептеледі. Енді жаңағы жас талғамайды дегеннен айтатын бұл спорт түрінде 14 жаспен жаңа айтылған столдың бір шетінде 14 жастағы спортшы болуы мүмкін, екінші шетінде 35 жастағы спортшы болуы мүмкін. Ол жаңағы айтқандай арасындағы жас ерекшелік есептелінбейді. Ол ойнай береді. Жаңағы айтылғандай бізде үстел теннисінің өзіміздің Қазақстан тарихында ересектер арасында бізде ересектер дегенде 18 жастан есептеледі ғой. Бірақ бізде ересектер чемпионаты деп айтылғанымен ол чемпионатқа 9 жастағы, 10 жастағы спортшылар егер өз өңірлерінен іріктеуден өткен болса қатыса беретін мүмкіндіктері бар. Сондай бір ерекшелігі бар да, бір жаспен шектеп қоймайды. Мысалы, тек 11 жастағы спортшылар қатысады немесе тек 18 жастағы спортшылар қатысады демейді. Ересектер деген болса, демек барлық жас спортшы қатыса алады. Жаңа айтып сөзімнің жалғастыра кетейін. Қазақстан өзіміздің ішкі чемпионат тарихында ересектер арасында 2022 жылы мына біздің қазіргі таңда үстел теннисін Қазақстанның бірден-бір бетқұстар жұлдызымыз, қарағандылық спортшымыз Алан Құрманғалиев деген спортшымыз ересектер арасындағы чемпионатта жекелей жарыста 14 жасында чемпион болды, жаңа айтылған. Оның қарсыластары жаңағы бірнеше жарыстарға қатысқан, тәжірибесі бар, 30-дан асқан, 25-тен асқан спортшылармен ойнап
өзінің 14 те болса да, сол қарсыластарын жылдамдығы мен жаңа айтқандай ой жүйріктігімен сол спортшыларды ұтып 14 жасында ел чемпионы болып отыр. Демек жаңа айтылғандай, бұл спортта жылдамдығың, бұл спортта ой жүйріктігің сай келсе, осы спортты кәсіби спортта айналсаң, қарсыласың қандай жастағы адам болса да ұтуға мүмкіндігің бар. Я бабкер ретінде айтыңызшы, кішкентай балаларымызды, іні қарындастарымызды неше жастан бастап алып келген дұрыс сонда? Енді үстел теннисінен қазіргі таңда қабылдау, біз 5-6 жастан бастап қабылдаймыз. Осы спорт түріне осы жастан бастап келген дұрыс болып есептеледі. Осы жастан бастап жаңағы бала енді мына кіріспесін үйреніп, осы спорттың жаңағы жылдамдығына, осы спорттың жағы допты сезінуін үйренуге осы жас ерекшелігі өте жақсы сай келеді. Осы 1-2 жылдың ішінде 5-6 жасынан қатысқан болса, осы спорттың жаңағы іс-қимылдарын, осы спорттың жылдамдығын, доптың сезінуін үйреніп, ары қарай уже спортшы ретінде ойын өрнегі шығып, ойнап кетуіне өте үлкен мүмкіндіктер болады. Біздің спорттық сайыстарымыз, ұлттық спорттарымызды тілге тиек етіп жатырмыз. Енді әңгіме барысында жамбылға көптеген осы біздің саламызға қатысты біздің спортшыларымызбен әңгіме құрып жатырмыз. Жалпы енді кешегі бүгінгі сайыстарды айтып жатырмыз. Енді бізде алда әлі 3 күніміз бар. 3 күн біздің спортшылар сайысқа түседі. Сол алдағы өтетін қандай сайыстар? Сол туралы бір айта кетсек. Ал міне бүгінгі сайыстарды айтып өттім. Енді ертеңге дзюдо күресіміз бар. Өзім жақсы көретін спортымыз деп айтамын. Осы Маңғыстаудың талай жақсы спортшылар шыққан. Одан бөлек классикалық волейбол дейміз. Содан сайысымыз өтеді. Былай айтқан кезде қысқаша мәлімет ретінде осы біздің Маңғыстау тұрғындарына ертең дзюдо күресінен жас батыр спорт кешенінде 3-ші шағын ауданда орналасқан дзюдоның спортшылары өздерінің бақыттарын сынайды. Әр аудан қаладан келген спортшыларымыз. Одан бөлек мына классикалық волейболдан Маңғыстау арена 33-ші шағын ауданда орналасқан ғимараттың ішінде ерлеріміз бен әйелдер өздерінің бақыттарын сынайды. Сол жерде бүгін асық атудың әйелдер арасында жарысы 5 асықтан өтсе, ертең асық ату ерлердің арасында сайыс басталады. Одан кейінгі жарыстарымыз жаңағы шахмат жарысымыз бар. Сол шахматтың жеңімпаздарын анықтайтын боламыз 21 күні. Және баскетбол жағалауда орналасқан стритбол дейміз, бұлай өзіміздің тілімен айтқан стритбол, 3-3 баскетболымыздан сайысы 21 күні өтеді. Осы шараның қорытындысы ретінде 22-сі күні Халық арена спорт кешенінің үлкен залында 22-сі күні сағат 12-де сол шараның жеңімпаздарын марапаттау шарасы болады. Ол жерге де осы біздің теледидарды қарап отырған маңғыстаулық тұрғындарды сол шараға келіп өздеріңіздің аудандардың, қалалардың, спортшыларының жеңімпаздарын көріп марапаттауына қатысаңыздар. Иә, енді бұл сайыс туралы айттық. Қысқаша мәліметпен алдағы жоспар. Енді бұл сайысты аяқтасақ, енді облыстық деңгейде өткіздік, ауыл аймақтардың спортшыларын көрдік. Жылдың аяғына немесе келесі жылға бір жоспарымыз республикалық деңгейде ұйымдастыру ойда бар ма? Әрине, өзіңіз білесіз, келесі жылға Ақтау қаласы кәдімгідей осы түркі әлемінің астанасы қылып белгілеп отыр. Бұл да бір кішкентай бізге түрткілі болып есептеледі. Мысалы, Каспий жағалауындан жағында орналасқан мысалы Ресей мемлекеті, мысалы Иранымыз бар, мына жағында Түркменстанымыз бар сияқты, сосын мына неміз бар, Қазақстанымыз бар. Осы мемлекеттердің бәрін осы Ақтау қаласында түркі әлемінің астанасы болса, сол жерге неге өзіміздің жаңа айтқанда қазақ күресіміз бар, тоғызқұмалағымыз бар, мына үстел теннисі бар, сол сайыстарды неге өткізбесек? Енді әнерізіне қолдау көрсетіп жатырса азаматтарымыз жаңа айтқандай. Барлығы жоспарда бар, иә? Конечно, оның барлығы алдағы уақытта. Енді кезекте осы отырған барша көрерменге, сіздерді көріп отырған теледидардың ар жағындағы ауыл аймақтардағы бүкіл қазақ елі көріп отыр, сол барша көрерменге айтар тілегіңіз болса? Енді
Атаналар, құрметті атаналар, құрметті жастарымыз, осы өңіріміздегі спорт мектептеріне қатысса дейміз. Мықты спортшыларымыз көбейген сайын, бір-бірімен жаңдай талас тартысының арқасында ең мықты спортшылар шығады. Соған байланысты өз балаларыңызды, өз қыздарыңызды спортқа беріңіздер. Біз сіздердің балаларыңызды, немерелеріңізді осы спорт арқылы баулып, жаман әдеттерден айырылуына қолдау көрсетіп, көмектессек деген ойдамыз. Қала бойынша көптеген мектептер бар. Тегін жазылу өтіп жатыр қазіргі таңда, соған байланысты. Тек қош келдіңіздер, тек мандай шараларда емес, біз өзіңіздің немерелеріңізді, өзіңіздің балдарыңызды үлкен жарыстарда, үлкен әлемдік деңгейдегі жарыстарда, Қазақстан чемпионаттарында, аэропортта, немесе теміржолдан чемпион болған кезде бір-бірімізді кездесіп, бір-бірімізді қолдасып, түйістерімізді түйісе отсақ жақсы болады. Көп рахмет. Сіздерге де үлкен рахметімізді білдіреміз. Арнайы уақыттарыңызды бөліп, Жамбыл ағамыз, Еркін, Дамир бауырларымыз, жеңісті күндеріңіз көп болсын. Осындай сайыстарда жеңіске жете беріңіздер. Құрметті телекөрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, қош аман, сау болыңыздар.